Экономиканың даму үрдісі негізіндегі жылдың басынан бастап, ағымдағы жылға макроэкономикалық көрсеткіштерді нақтыланды. 2012 жылы жалпы ішкі өнімнің нақты өсуі 5,4%-ға деңгейінде бағалануда. Бұл жылдың басындағы болжамнан 6%-дан 0,6%-дық тармаққа төмен. Бұл ретте жалпы ішкі өнімнің номиналды мәні өткен жылғы есептік базаның ұлғаюына және мұнайдың болжамдық бағасының бареліне 90 доллардан 100 долларға дейін ұлғаюына байланысты. Бұдан бұрын жоспарланған көрсеткіштен 146 миллиард теңгеге жоғарылауға күтіледі. Өнеркәсіп өнімінің кеулеп көлемі нақтыланған бағалау бойынша 2,7%-ға өседі. Бұл бұдан бұрын болжанған мәнінен 0,9%-дық тармаққа төмен. Индустрия және жаңа технологиялар министрлігінің бағалауы бойынша металлургиядағы өсудің қарқыны 6,3%-ға, химия өнеркәсібінде 10,4%-ға, фармацевтикаға 0,6%-ға, резина және пластмасса бұйымдарын өндіруі 2,2%-ға, машина жасау 0,3%-ға төмендеу күтіледі. Нәтижесінде 2012 жылғы өнеркәсібі өсуі 7,2%-дан 3,9%-ға дейін төмендейді. Сауда көлемінің 14,3%-ға дейін өсуі бойынша болжам ұлғау жағына қарай нақтыланды. Болжам бойынша тауарлар экспорты 96,2 миллиард ақш долларын құрайды. Бұл мақұлданған болжаммен салыстырғанда 8,3 миллиард долларға артық. Тауарлар импорты бұдан бұрын мақұлданған болжамнан 0,3 миллиард долларға асып, 48,4 миллиард ақш долларын құрайды. Инфляция бойынша параметрлер жылдың соңында бұдан бұрын болжамдалған 6-8%-ға дәлізді сақталады. Нақтыланған макрокөрсеткіштер негізінде 2012 жылға арналған республикалық бюджеттің параметрлеріне нақтыланды. Республикалық бюджетке жалпы түсімдер 4,854 миллиард 100 миллион теңге көлемінде болжамданған. Бұл ағымды жылға наурызға бекітілген көрсеткіштен 382 миллиард 800 миллион теңгеге төмен. Кірістердің болжамдаған неғұрлым төмен көлемі ағымдағы жылы жалпы алғанда экономикаға және салаларды өсудің баяулауымен сондай-ақ мұнай-газ жобаландырған қарашығына қашаған мәселелерді реттеу жөніндегі келісімдер шегінде міндеттерімізді орындауымен байланысты. 2012 жылы бюджет кірістеріндегі күтілетін шығындарды өтеу мақсатында бюджет тапшылығы 203,3 миллиард теңгеге немесе жалпы ішкі өнімнің қатысты 3,1%-ға ұлғайтылды. Кірістер мен тапшылық бойынша нақтыланған болжамды есепке алып отырып, наурыздағы нақтыланған бюджетке қатысты бюджеттің шығыс бөлігі 5,837 миллиард 300 миллион теңгеге дейін оңтайландырылған 179 миллиард 500 миллион теңгеге қысқартылды.